Әлеуметтік бағдары бар қоғам әлеуетті. Қазақстанның іскерлік ортасы, әлемдік экономиканың тыныс-тіршілігі біздің назарымызда. Елімізде банкоматтардың саны қысқара бастады. Шілденің басындағы есеп бойынша қазір ел ішінде 9300 банкомат қана бар. Бұл көрсеткішке қарап, халыққа қызмет көрсететін құрылғылардың 5%-ға азайғанын аңғаруға болады. Осы жылдың мамыр соңындағы статистикаға сүйенсек, елімізде 15 миллионға жоқ төлем карталары бар екенін көреміз. Нақты пайдаланушылардың саны 13,19 миллион адам. Былтырғы жылдың сәйкес кезеңіне қарағанда, 2016 жылдың мамыр айына дейінгі аралықта банкомат арқылы жасалған төлем операциялары 22,18%-ға өсіп, 827,19 миллиард теңгені құраған. Алтыннан күміс қымбат. Әлемдегі соңғы экономикалық өзгерістерге байланысты, күмістің өсімі алтынды жолда қалдырып, едәуір күшейді. Мамандар биыл қымбат металдың өсу қарқынына таңғалды. Оған көп нәрсенің әсер еткені сөзсіз. Соның ішінде Brexit. Қазір өсім қарқыны жағынан бәрінен күміс алда келеді. Оның бір унциясына қазір 19 доллар беріледі. Ал Ұлыбританияның Еуроодақтан шығу туралы референдум басталғалы, оның құны 10%-ға өсіп шыға келді. Қорғасының Қазақстандық бөлігінде алғашқы инвестициялық нысан ашылды. Ол Самұрық орталық алаңы деп аталады. Қазақстан темір жолы ұлттық компаниясы акционерлік қоғамы президентінің орынбасары Қанат Алпысбаевтың айтуынша, жаңа нысан Қазақстан мен Қытай арасындағы сауда-саттықтың дамуына ықпал етеді. Қорғасының Қазақстандық бөлігінде тағы 56 инвестициялық нысан қолға алынбақ. Оның ішінде орталық алаң, қолөнер шеберлерінің қалашығы, конгресс холл, 4 сауда галереясы, ашық базар, сауықтыру орталығы, саудалаңы және 3 сауда үйі бой көтереді. Табысты адам өзін жоғары бағалайды. Бизнестің артық кемшілігін таразылап, бізбен бірге зерттеңіз. Ақпарат бізден, бизнес сізден болсын.